Биыл елімізден қатынайтын халықаралық рейстердің саны артуы мүмкін. Бүгінде Қазақстан аумағында аптасына 687 рейс орындалса, халықаралық бағыттар одан да көп. Яғни аптасына 108 бағыт бойынша 30 елге 477 рейс ұшады екен. Осы және өзге де экономика жаңалықтары бағыт-бағам айдарында. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Соңғы мәліметтер бойынша елімізде бөлшек инвесторлардың саны жарты миллионға жуықтады. Оған шетелдік инвесторларды да тартуға болады. Алайда бұл үшін салықтық заңнаманы жетілдіру керек. Танымал экономист Мұрат Қастаев инвесторлардың табысынан төлем жасауды міндеттегенде оның шығындарын да ескеру маңызды екенін айтады. Бұл туралы толығырақ сарапшыдан білейік. Біз жеке инвесторлардың салуын өзгертіледі деп күтеміз. Себебі қазір мысалы жеке инвестор бір инвестициядан, қор нарығындағы бір инвестициядан 100 мың теңге пайда алса, ал екінші инвестициядан 100 мың теңге жоғалса, оның осы жоғалған ақшасы ескерілмейді де, тек қана табыстық инвестициясы ескеріліп, сол табысынан ол салық төлеуі тиіс. Бұл менің ойымша дұрыс емес, себебі жеке инвестор тек қана бүкіл пайдалы да пайдасыз болған инвестицияның бәрін санағанда, тек қана табыс алса, содан ғана салық төленуі тиіс деп ойлаймын. Бұл жағынан отандық және шетелдік инвесторларға қойылатын талаптар бірдей ме? Шетелдік және отандық инвесторлар деп ешқандай арасындағы айырмашылық жоқ. Менің ойымша осы жаңа айтылған өзгеріс енгізілу керек. Және сонымен қатар осы отандық инвесторларға мүмкін қосымша да салық жағынан жеңілдіктер енгізілуі керек деп есептеймін. Себебі қазір осы қор нарығындағы позитивті үрдісті қолдау керек. 2023 жылы елімізден қатынайтын халықаралық рейстердің саны артады. Бүгінде Қазақстан аумағында аптасына 57 бағыт бойынша 687 рейс орындалса, халықаралық бағыттар одан да көп. Аптасына 108 бағыт бойынша 30 елге 477 рейс ұшады. Былтыр 6 елмен халықаралық әуе қатынасы қалпына келтірілді. Сонымен қатар аптасына 25 рейс жиілігімен 10 бағыт бойынша 7 елге жаңа бағыттар ашылды. Сондай-ақ ашық аспан режимі 2027 жылғы 26 желтоқсанға дейін ұзартылды. Ал 2023 жылғы көктем мен жазғы кезеңде Астанадан Дохаға, Ақтау мен Шымкенттен Анкараға, Алматы мен Ақтаудан Мединаға рейстер ашылады деп күтілуде. Сонымен қатар Алматы-Токио, Алматы-Тель-Авив бағыты бойынша да тұрақты әуе қатынасын орнату жоспарлануда. Тесла алдағы аптадан бастап қытайлықтар үшін кейбір электромобильдердің бағасын 10%-ға төмендетеді. Оған аталған елдің көлік нарығындағы бәсекелестіктің күшеюі ықпал етіп отыр. 2022 жылдың қазан айында америкалық компания Қытайда электр көліктерінің бағасын арзандатқан еді. Жалпы компания былтырғы жылдың 4-ші 90-да 439 мыңнан астам электромобиль шығарды. Алайда бұл күтілген межеден төмен. Ал Шанхайдағы зауытта өндіріс тіпті 44%-ға құлдырады. Қытай қазақстандық мұнайдың 5 миллион баррелін сатып алды. Бұл 2021 жылдың басынан бергі ең жоғарғы көрсеткіш. Көптеген трейдерлер аспан асты елінде қаңтардың соңындағы жаңа жыл мерекесінен кейін сұраныс күрт артады деп есептейді. Айта кетейік, қазақстандық мұнайды негізінен еуропалық зауыттар сатып алатын. Сұраныс өткен жылдың ортасынан бастап артты. Себебі Ресейден шикізат тасымалы шектелді. Еуропалық аймақта жылдық инфляция бәсеңдеді. Бұған соңғы статистикалық деректер дәлел. Мәселен, тұтынушылық инфляция қарашада 10.1%-ды құраса, желтоқсанда 9.2%-ға дейін төмендеді. Бұған энергетикалық ресурстардың бағасы арзандау ықпал етті. Дегенмен энергия мен азық-түлік бағасын есепке алмаған базалық инфляция желтоқсанда 5.2%-ға өсіп, жаңа рекордтық көрсеткішке жетті. Азық-түліктік емес тауарлар бір жылда 19.4%-ға қымбаттады. Оның ішінде тұрмыстық химияның бағасы күрт өскен. Мәселен, кір сабынының құны 87.6%, кір жуатын ұнтақ 41.3%, ыдыс жууға арналған химия 50.3%, балалар сабынына 53.1%, су сабын 41.2%-ға қымбаттады. Сарапшылар биылғы жылы инфляция қарқыны төмендейді деп болжауда. Соңғы мәліметтер бойынша еліміздегі сақтандыру ұйымдарының активтері 2.1 триллион теңгеге жетті. Бұл 2022 жылдың басымен салыстырғанда 12.7%-ға жоғары. 2022 жылғы 1-ші желтоқсандағы жағдай бойынша активтер құрылымындағы ең көп үлес бағалы қағаздарға, екінші деңгейлі банктердегі ақшалай қаражат пен салымдарға, сақтандыру саласындағы дебиторлық берешекке тиесілі.
2022 жылы сақтандыру ұйымдарының міндеттемелері 1,3 триллион теңгеге дейін ұлғайса, меншікті капиталы 2,1%-ға немесе 15,9 миллиард теңгеге өскен. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.